Номері 5-ші дәріс. Тақырыбы – градиенттік түсіру және градиенттік бағалау. Тақырыптың негізгі жоспары – бірінші – градиенттік түсіру, екінші – градиенттік бағалау, үшінші – градиенттік түсірудің модификациялары. Градиенттік түсіру. Алдыңғы дәрістегі 4:1 оңтайтылған есептердің градиенттік әдістің немесе градиентті тәрізді сондай-ақ жоғары реттегі туындылар туралы ақпаратты пайдаланатын әдістердің көмегімен итерационды шешуге болады. F градиент функциясы оның жеке туындыларының векторы деп аталады. Антиградиент мына түрдегі өрнекте берілген. Градиент функцияның ең жылдам өсуінің бағыты, ал антиградиент ең жылдам азаюының бағыты болып табылады. Бұл градиенттің негізгі қасиеті оны оңтайландыру әдістерінде пайдалануды негіздейді. Антиградиенттің негізгі қасиеті ол осы нүктедегі функцияның кему жағын көрсетеді. Тиісінше, кейбір нүктеден бастау, антиградиент жағына қарай жылжу, антиградиентті қайта санау және қайтадан оның жағына және тағы басқа жылжу қисынды болады. Омега 0 параметрлердің бастапқы жиынтығы, мысалы, нөлдік немесе кейбір кездейсоқ таралудан жасалған болсын. Онда градиентті түсіру келесі қадамдарды жинақтағанға дейін қайталаудан тұрады. Ол 5:1 формуласында көрсетілген. Мұндағы Q омегадан деп омега параметрлерін теру үшін қате функционалының мәні түсініледі. Это қасыншы арқылы қозғалыс жылдамдығын бақылау үшін қажетті қадам ұзындығы белгіленеді. Оны константа етуге болады. Это қасыншы тең сиға. Бұл жағдайда қадамның ұзындығы тым үлкен болса, яғни минимум нүктесі арқылы үнемі секіру қаупі бар. Ал егер қадам тым кішкентай болса, онда минимумға қозғалыс тым көп итерацияны алуы мүмкін. Кейде адымның ұзындығын бір қалыпты азайтады. Мысалы, қарапайым формула бойынша это қасыншы тең 1/k. Сызықтық модельдерді теңшеу және қолдануды іске асыратын VOPAL-VABIT пакетінде градиенттік түсіру қадамына арналған неғұрлым күрделі формула қолданылады. Ол мына жерде келтірілген. Мұндағы лямбда S0-ші және P параметрлер. Біз формулада таңдау бойынша өту нөміріне байланысты көбейткіш түсірдік. Тәжірибеде лямбда параметрін теңшеу жеткілікті, ал қалғандары әдепі бойынша ақылға қонымды мәндерді тағайындайды. S0-ші 1-ге, P 0.15-ке, D 1-ге тең. Мысалы, градиент 0-ге жақын болған кезде, немесе соңғы итерацияда салмақ векторының тым аз өзгеруі кезінде, итерациялық процесті тоқтатуға болады. Егер Q омегадан функционал дөңес тегіс және омега минимум болса, онда келесі жинақтылық бағалауы бар. Ол мына жерде көрсетілген. Градиенттік бағалау. Әдетте машиналық оқыту есептерінде Q омегадан функционалын L функцияларының қосындысы ретінде ұсынамыз. Ол мына өрнекте көрсетілген. Мұндай жағдайда, мысалы, 4:1 есебінде функционал жазылған. Мұнда Q инші омегадан жеке функциялары жекеленген объектілердегі қателіктерге сәйкес келеді. 5:1 градиенттік түсіру әдісі мәселесі. Әрбір қадамда барлық қосындының градиентін есептеу қажет. Оны толық градиент деп атаймыз. Ол мына өрнекте көрсетілген. Бұл үлкен өлшемде таңдауда көп еңбектену қажет болуы мүмкін. Сонымен қатар градиентті дәл есептеу қажет емес болуы мүмкін. Әдетте біз антиградиентке қарай өте үлкен қадамдар жасамаймыз және онда дәлсіздіктердің болуы жалпы траекторияға қатты әсер етпеуі тиіс. Толық градиентті бағалаудың бірнеше тәсілдерін сипаттайық. Функция қосындысының градиентін кездейсоқ алынған бір қосылғыштың градиентімен бағалауға болады. Бұл мына өрнекте көрсетілген. Мұнда и қасыншы функционалдан алынатын кездейсоқ таңдалған қосылғыш нөмірі. Бұл жағдайда біз стахостикалық градиенттік түсіру әдісін аламыз. Ол мына өрнекте көрсетілген.
Дөңес және тегіс функционал үшін келесі баға алынуы мүмкін. Ол мына өрнекте көрсетілген. Осылайша стахостикалық градиент әдісі тол градиентпен салыстырғанда аз еңбекті қажет ететін итерациялар бар, бірақ оның жинақтылық жылдамдығы айтарлықтай аз. Стахостикалық градиенттік түсіру әдісінің бір маңызды артықшылығын атап өту керек. Бұл әдіс бойынша бір қадамды орындау үшін тек бір қосылғыш градиентін есептеу қажет, ал бір қосылғыш бір объектіде қатеге сәйкес болғандықтан әрбір қадамда іріктеудің бір ғана объектісін есте сақтау қажет. Бұл бақылау сызықтық модельдерді өте үлкен таңдауларда үйретуге мүмкіндік береді. Дискіден объектілерді бір-бірден оқуға болады және әрбір SGD әдісінің бір қадамын жасауға болады. Градиентті бағалау дәлдігін берудің орнына бірнеше қосылыстарды пайдалана отырып арттыруға болады. Мына өрнектегі Q кездейсоқ таңдалған функционалдан алынған қосылғыштардың нөмірі, ал N әдіс параметрі. Мұндай бағалау мен біз сараланатын модельдерді оқыту үшін жиі қолданылатын мини-батч градиент десцент әдісін аламыз. 2013 жылы орта стахостикалық градиент әдісі ұсынылды. Ол белгілі бір мағынада стахостикалық градиенттік түсіру итерациясының төмен күрделілігін және толық градиенттік түсіру жинақтылығының жоғарғы жылдамдығын ұштастырды. Жұмыс басында онда омега 0 бірінші жақындауы таңдалады және қосылатын функционалдың градиенттеріне сәйкес келетін Z инші 0 қосалқы айнымалары инициализацияланады. Қасыншы итерацияда кездейсоқ И қасыншы қосылышы таңдалады және қосалқы айнымалылар жаңартылады. Ол мына өрнекте көрсетілген. Басқаша айтқанда қосылғыш градиенттерінің бірі қайта есептеледі. Градиент бағасы орташа қосалқы айнымалы ретінде есептеледі. Яғни біз барлық қосылғыштарды тол градиент ретінде пайдаланамыз. Бірақ бұл ретте барлық қосылғыштар алдыңғы қадамдардан алынады, қайта есептелінбейді. Ақыры градиенттік қадам жасалынады. Бұл мына өрнекте көрсетілген. Бұл әдіс қарапайым градиенттік түсіру сияқты дөңес және тегіс функционалдар үшін жинақтылық тәртібі бар. Градиент бағасын алудың басқа да көптеген жолдары бар. Мысалы, бұл қандай да бір градиенттерді мүлдем есептемей жасауға болады. Бірлік сферада U кездейсоқ векторын алып, оны осы бағыттағы функцияның мәніне көйіту жеткілікті. Ол мына өрнекте көрсетілген. Бұл баға Q функционалының текстелген нұсқасы үшін ығыстырылмаған екенін көрсетуге болады. Градиентті бағалау есебінде одан әрі кіруге болады. Егер Q градиенттерін есептеу қиын болса, онда параметрлердің ағымдағы мәндерінің негізінде градиенттік бағалауды беретін модельді оқытуға болады. Бұл тәсіл терең нейрондық желілерді оқыту үшін ұсынылған. Градиенттік түсірудің модификациялары. Градиентті бағалау көмегімен градиентті түсірудің бір қадамының күрделілігін азайтуға болады. Бірақ бұл ретте әдіс идеясы өзгермейді. Біз функционалдың ең жылдам азаю жағына қарай қозғаламыз. Әрине, мұндай тәсіл мінсіз емес, және оның қандай да бір мәселелерін жою арқылы оны әртүрлі жақсартуға болады. Біз осындай модификацияның екі мысалын талдаймыз. Біреуі ацеляция мен күреске бағытталатын болады. Ал екіншісі автоматты түрде қадам ұзындығын таңдауға мүмкіндік береді. Импульс әдісі. Антиградиенттің бағыты қадамнан қадамға қарай қатты өзгеруі мүмкін. Мысалы, егер функционал деңгейінің сызығы қатты солса, онда градиенттің деңгей сызықтарына ортогоналдығынан ол бағытты әр қадамда қарама-қарсы бағытқа өзгертетін болады. Мұндай ацеляция қозғалысқа күшті шу енгізеді және оңтайландыру процесі көп
итерацияны алады. Бұған жол бермеу үшін антиградиент векторларын бірнеше алдыңғы қадамдармен орташалауға болады. Бұл жағдайда шу азаяды және мұндай орташа вектор қозғалыстың жалпы бағыты жағына көрсетеді. Бұл үшін инерция векторын енгіземіз. Ол мына жерде көрсетілген. Мұнда альфа алдыңғы қадамдардың градиенттерінің өшу жылдамдығын анықтайтын әдістің параметрі. Әрине градиент векторының орнына оның аппроксимациясы қолданылуы мүмкін. Градиенттік түсіру қадамын жасау үшін алдыңғы нүктені итерация векторына жылжытамыз. Ол мына өрнекте көрсетілген. Егер қандай да бір координатада градиент белгіні үнемі өзгерсе, онда инерция векторындағы градиенттерді орташалау нәтижесінде бұл координата нөлге жақын болады. Егер координат бойынша градиент белгісі әрқашан бірдей болса, онда инерция векторындағы тиісті координатаның шамасы үлкен болады. Және біз тиісті бағытта үлкен қадамдар жасайтын боламыз. Ада Грант және Эремс Проб әдісі. Градиенттік түсіру қадам ұзындығын таңдауға өте сезімтал. Егер қадам үлкен болса, онда біз ең төменгі нүктеден секіріп кету тәуекелі бар. Егер қадам кішкентай болса, онда ең төменгі нүктені табу үшін көп итерация қажет болады. Бұл ретте адымның дұрыс мөлшерін алдын ала анықтаудың жолы жоқ. Сонымен қатар, итерация өлшемі бойынша адымның біртіндеп азаюына байланысты схемаларда нашар жұмыс істеуі мүмкін. Андоград әдісінде әрбір параметрлер векторының компоненттері үшін қадам ұзындығын жасау ұсынылады. Бұл ретте алдыңғы итерацияларда неғұрлым ұзақ қадамдар жасалғандықтан қадам соғұрлым аз болады. Ол мына өрнекте көрсетілген. Мұнда эпсилон нөлге бөлінуді болдырмайтын шағын константа. Бұл әдіс бойынша қадамның ұзындығы, мысалыға, эта касыншы 0.1-ге тең болады деп белгілеуге болады және оны оқыту процесінде таңдамауға болады. Айта кету керек, бұл әдіс әр объектіде белгілердің көпшілігі 0-ге тең болатын бөлінетін есептер үшін жарамды. 0-дік емес мәндер сирек кездесетін белгілер үшін үлкен қадамдар жасалынады. Егер қандайда бір белгі жиі 0-дік емес болса, онда ол бойынша қадамдар үлкен болмайды. Адаград әдісінде үлкен кемшілік бар. Q айнымалысы монотонды өседі. Осыдан қадамдар баяу және функционал минимумге жеткенше тоқтауы мүмкін. Мәселе градиенттердің экспоненциалды өшуі пайдаланылатын Эремс Проб әдісі бойынша шешіледі. Ол мына өрнекте көрсетілген. Бұл жағдайда координат бойынша қадам өлшемі негізінен соңғы итерацияларда онымен қаншалықты жылдам қозғалғанымызға байланысты. Қорытындылай келе, бұл дәрісте градиенттік түсіру деп антиградиент, яғни нүктедегі функцияның кему жағын көрсететіні айтылды. Толық градиентті бағалаудың бірнеше тәсілдері сипатталды. Градиенттік түсірудің модификацияларының екі мысалы талданды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.